Алматы тұрғындары соғылған көлігін жөндетеміз деп сан соғып қалды. Көлік жөнде орталығына темір тұлпарларын кіргізген жүргізушілер машиналарын жөндемек түгілі керісінше сондағы жұмысшылар қосалқы бөлшектерін шешіп алғандарын айтады. Салдарынан темір тұлпарымыз қираудың алдында тұр деді. Тіпті кейбірі өздері мініп келген көліктерін эвакуатормен алып кеткен жағдайлар болыпты. Жаяу қалдық деген жұрттың базынасын тілшіміз Ақтоты Жұмабек тыңдап келді. Әйгерім Мамырханова жөндеу орталығының жарнамасына алданып, 90 айында бір емес екі көлігін толық бояуға қалдырған. Ақысына 1,5 миллионға жоқ теңгесін санап берген. Келісім шарт бойынша жұмыс 2 аптаға жоспарланған. Алайда 2 апта түгілі 2 айда бітпеген соң шыдамы таусылып, көліктерін эвакуатормен алып шығыпты. Көп бөлшектері ұрланып, тіпті екінші көлігім мүлде жүрмей қалды деп отыр. 2 айдан кейін, уже күнде-күнде күтіп, зорыққаннан кейін, уже машинаны алып кетеміз дедік. Сонан кейін машинаны бергісі келмеді, осында наряд шақырдық, нарядпен әрең алып шықтық, бір машина уже не на ходу болды да, эвакуаторға тиіп, басқа СТО-ға апардық. Ақшаны қайтар деген кезде түсінгеніміз, ондай туы вообще өмірде жоқ туы. Онан кейін біз енді арызданамыз, полицияға барамыз деп едік, СТО-ның хозяйыны қайда барсаң онда бар, кімге жазсаң онда жаз, ақшаны қайтармаймын деп точно айтты ол кісі. 1,5 миллионға жуық оқырманы бар бұл парақшаға қызығатындар көп. Өйткені мұнда темір тұлпардың кез келгенін сырлап, сынғанын бүтіндеп түзетуге 100% кепілдік береді. Не деген батпан құйрық дерсіз. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай қаладағы мына көлік жөнде орталығының алды қазір қаз-қатар темір тұлпарға толы. Олар бірнеше күн емес, бірнеше айдан бері тұрғанға ұқсайды. Жарқын жарнамаға сеніп көлігін жөндетуге бергендердің бірі машинесінің бөлшектерінен айырылса, енді бірі көліктерін ала алмай жүр. 2023-тің сентябрь айында машинамды кіргіздім, Volkswagen Polo-ны. 2 аптаның ішінде шығарамыз деген 750 мың QR-ға төледім. 750 мың оговорились, 750 мың төледім. 2 аптада шығады деп договорда көрсетілген. Договор бәрі бар СТО-мен. Міне осы күнге дейін, міне уже 7 ай болды ма, әлі ешқандай результат жоқ. 250 мың теңгеге примерно сайман алып берген, ол саймандар жоқ. 2 ай болды бергеніме. 3 мартта кіргізген біз машинамызды, машина жасалмайды, ылғи тұрады. Әне міне істеймін мен, әйтеуір ылғи ертеңмен. Одан келіп осының майдың 2 күн әрең алып кеттік, эвакуатормен жасалмаған күйінше детальдар жетіспейді машинаның бәрін салып, в общем ұрланған, біреуінің аккумуляторлары жетіспейді, ауыстырып алып кетеді. Алданған жұрттың айтуынша, бұл көлік жөнде орталығының артында дөкейлер тұруы мүмкін. Себебі бұған дейін жазылған арыз шағымдар қаралмаған көрінеді. Дегенмен заңгер Ғабит Өмірбеков онымен тоқтамай сотқа да арыз түсіру керек деп отыр. Жәбірленушілердің бәріне жиналып, қылмыстық процестік кодекстің 179-шы бабына сәйкес ұжымдық арыз жазу керек. Егер де полиция қызметкерлері ұжымдық арызды қабылдай отырып, қылмыстық іс тіркемесе, онда олар қылмыстық процестік кодекстің 105-ші бабына сәйкес прокуратураға полицияның үстіне шағымдану керек. Егер прокуратурада полицияның қылмыстық іс тіркемегені дұрыс, біз келісеміз деген жауап берсе, онда қаласының мамандандырылған тергеу қылмыстық сотына беру керек. Алматы қалалық полиция департаменті бұған дейін іс қозғаған. Қазіргі таңда алаяқтық дерегі бойынша тергеу амалдары жүріп жатыр дейді. Алаяқтық дерек бойынша қылмыстық іс қозғалып, қазіргі таңда қылмыстық іс жүргізу кодексімен көзделген барлық тергеу амалдары жүргізілуде. Осы іс-әрекеттердің нәтижесінде іс бойынша процессуалдық шешім қабылданатын болады. Тараптардың арасында келісім шарттар бар, олардың толық мазмұны міндетті түрде зерделеп талданатын болады тергеу барысында. Алаяққа алданып жылдар бойы қаржысын қайтара алмай жүргендер мен көлігінен айырылғандар тергеудің әділ жүргенін қалайды. Сондай-ақ өзгелерде зардап шекпес үшін жөндеу орталығын жауып тастауды талап етіп отыр. Ақтоты Жұмабек, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы.